1, 2, 3. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар, ұшып баттым. Е, мен ұшып баттым шынымен. Мынаны қараңыздар, BMW i8 мен ұшып батқан соң ғой. Е, достар, бұл кәдімгі не шын. Сәлем достар, сендермен бірге мен Ернар. Бүгін біз деген мата ойнауды жалғастырамыз Супер Қазақстан серверінде. Достар, мен білемін, біздің каналда 2 күн бойы видео шықпай қалды. Бұл кейбіреулер үшін өте аз болғанымен, бірақ сіздер үшін өте көп болып кеткен шығар. Оның себептері неге түсірмей қалдым деген десеңіздер, ол мына комментариялар менің ашуыма тиіп кетті енді. Мұрныңмен сөйлемеші дейді енді, ешбір адам баласы мұрнымен сөйлей алмайды. Ол просто, короче, мен грипп болып қалдым енді, содан кейін сондай дауыс шығады енді. Мұрным бітеліп қалғаннан кейін, короче, сондай болып кетті енді. Енді достар, мен неге енді, мен әлі жазылған жоқпын, бірақ мен неге видео түсіріп жатырмын деп ойлап тұрсаңыздар, бүгін дейтін, 7 мамыр болғандықтан мен сіздерге бір керемет видео түсіріп тастайын деп шештім енді. Мен бүгін сіздерге сол 7 мамырға орай мен сіздерге, 7 мамыр осы балалар күні, жо-жо, балалар күні емес, ұлдар күніне, қайдағы ұлдар, Отан қорғаушылар күніне арнап мен сіздерге бүгін осы Мата Супер Қазақстан серверінен чит кодтар үйрететін боламын. Мінекей менің артымда 2 автомобиль тұр. Бұның біріншісі бізде, BMW i8 көлігі, YouTube деген номерімен, ал екіншісі, Lamborghini Aventador көлігі, Ернар KZ деген номерімен. Так, мінекей Ернар KZ деп жазып тұр енді. Так, енді бұлар не үшін тұр? Мен сіздерге қазір, бәрін көрсететін боламын. Кеттік ендеше видеоға. Достар, мінекей біз жалғастырамыз. Мінекей мен дейтін қазір мына GTA San Andreas болып кетіп қой. Мына мен сен мана басқа жақтан кетіп қалдым енді. Мана жақтан кетіп қалдым. Енді қазір біз деген, мен сіздерді алдадым енді. Сіздер алданбасаңыздар, сіздер красавчиксіздер. Егер де сіздер алдап қалсаңыздар, мен сіздерден кешірім сұраймын. Бұл ойында, GTA деген ойында, ешқандай да, чит код жоқ. Енді, чит код жоқ. Мен сіздерге дәм болсын айта салған болатынмын. Бірақ та, ұшатынымыз, жүзетініміз ол рас. Мен сіздерге, бәрін көрсететін боламын. Бұның бәрін мен қалай жасаймын? Бұның бәрі жай ғана вип панель, достар. Мен сіздерге қазір далаға шығайын, кішкене загрузка болып жатыр. Енді міне қараңыздар, достар, мен сіздерге қазір бәрін, көрсететін боламын. Вип панельді ашу үшін, шыны ағылшынша айда басамыз. Мінекей вип панель шығады, персонаж таңдаймыз. Сол кезде біз вип панель не істей алады? Біз өзімізге денсаулық бере аламыз, бронежилет бере аламыз. Қару 1 дейді. Қару 1-де не бар екенін көрейік ал. Так, бізде самурай бар. Так. Так, бізде самурай бар. Сосын мынандай пистолет бар, тақ-тақ деп ататын. Сосын мына егер дей ма, қалай еді мынау? Дробовик бар, короче, осындай, сосын бар. Сосын МК бар бізде, снайперка бар. Сосын бізде, не мынау? Граната ма? Граната бар екен, достар, қараңыздар. 1, 2, 3 жарылды ал. Сосын бізде баллончик бар енді. Такс. Енді мені кішкене грипп болып ауырып тұр бәле. Такс. Және де достар, айтпақшы, менің каналымда жақында конкурс болады. Сол конкурсқа спонсор керек. Так. Және де біз деген, мінекей осы ма тек қана? Міне парашют, короче, соларды, енді біз қару 2-де не бар екенін көрейік. Такс, бәрін қайтадан басып алып қояйық мінекей. Так, міне бізде самурай бар. Сосын мана пистолеттің орнына осындай пистолет бар, глушителі бар. Сосын мана дробовиктің орнына осындай дробовик бар. Сосын мана осындай пистолет автоматтың орнына осындай УЗИ бар. Одан кейін МК-ның орнына АК қырық жеті бар. Пах-пах деп атады кәдімгі дерзко. Сосын мынандай снайперка бар, граната бар. Баллончиктің орнында бізде осындай огнетушитель бар. Және де бізде мынандай не бар, парашют бар. Так, болды. Сосын енді бізде қазір тағы да не істей көрейік. Айды қайтып басамыз. Сосын персонажға кірейік те, біз барлық навыкаларды улучшить ете аламыз. Және де өзімізге жетпак бере аламыз, бірақ ол маған керек емес. Сосын біз, көрінбей аламыз, мына көрінбей жүре аламыз, тек қана біздің көлеңкеміз көрініп тұрады. Біздің тіпті атымызда, андай хпымызда көрінбейді. Енді, бұны алып тастайық, бұл маған керек емес. Және де жылдамдық қоса аламыз. Жылдамдық қоссақ бізде, мына қалай айтсам болады, көрінбеуді қосылып келеді. Мына өйстіп жүгіре аламыз. Так, енді бұны өшірсек, Керек емес, өйткені бұл барлық адамға қосылып кетеді. Және де бассыз деген бар, достар, мына арада. Молодой человек, голову вы дома не забыли деп тұр, короче, айтады ғой андай сабақ оқып жатқанда, мектепте өйстіп жүргенде. Апайлар айтады ғой, кітабыңды, дәптеріңді, ручкаңды бір нәрсе ұмытып кеткенде. Мынау дейді, короче, басыңды ұмытып кетпейсің ба деп ұрсады ғой сол кезде. Шын өмірде басты үйге ұмыту ол мүмкін емес, ал мтада мүмкін. Так, сіздер VIP панельді осындай сатып ала аласыздар. Оны сатып алу үшін сіздер осы описанияға Бауыржан Орынбаев деген осы сервердің главный создателі ВК-сын описанияға тастап кететін боламын. Және де ВК группаны тастап кетемін, Супер Казахстандың. Сіздер содан VIP панельге барасыздар, написать продавцу деп личное сообщение шыға аласыздар. Так, бассызды алып тастайық, Супермен дейді. Так, енді мен кішкене қазір, дәл қазір мұрным бітеліп отыр енді. Так, сондықтан назар аудармай ақ қойыңдар, короче, Супермен дейді. Мынау дейді, вы выключили режим Супермена. Нажмите спек 2 раза, чтобы летать. Shift, чтобы летать быстрее дейді. Короче, үстек ұша ма? О, ұшпадым. Е, мен ана ғарышта жүрмін, достар. Көрдіңіздер ма, ғарышта жүрмін. Ну, короче, ана түсінген жоқпын мен. Ұшпаймын бір нәрсе. Скин бір деген, достар, міне виптердің скині мынау. Сосын бізде, короче, міне мынау, сосын мынау ғой. Осымен жүре берейік енді, мұрты бар очкарикпен. Так, енді бізде бәріне қызықтысы, мына қазір біз деген осы машинаға отырайық. Сосын біз ұшатын боламыз. Иә, достар, қателескен жоқсыздар, біз ұшамыз. Так, мінекей осы жерге тұрып алайық. Так, кішкене осы жерге тұрып алайық. Осыны айдап басамыз, машинадан ұшуды таңдаймыз. Достар, қараңыздар. 1, 2, 3. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар, ұшып. Е, мен ұшып баттым шынымен. Мынаны қараңыздар, BMW i восемь мен ұшып батқан соң ғой. Е, достар, бұл кәдімгі не, шын. Мтада ұшып баттым. Баяғыда GTA San Andreas'та ұшқан сияқты. Так, мен дейтін қазір ұшып баттым, қазір 24 адам отыр. Осы сервер өте қызық. Кіріңіздер, IP адресі төменде. Так, достар, мінекей біз тағы да ұшудан басқа, тағы да біз жүзе аламыз. Так, осындай өте керемет бұл ұша аламыз. Так, бізде не қайда? Су қайда? Суға барайық. Су деген мына жақта бар екен енді. А, жоқ, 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 мына жақта жоқ, жоқ. Е, кәдімгідей андай. Сейф. Сейф деп болған. Так, осы жерде құттай су бар екен енді, сол бізге жарайды. Машинаны басайық. Ұшуды алып тастаймыз. Жүзуді қосамыз. Достар, сосын әртүрлі түс деген бар. Әртүрлі түсте өте керемет, цвет ауысып отырады. Винил болса, виниліңіз ауысып отырады. Так, мінекей енді алып бісміллә деп көрейік. О, достар, мынаны қараңыздар. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар, кәдімгі жүзіп тұр машина. Так, сенбейсіздер ма? Қазір онда неге барайық? Нән, океанға барайық. Та, е, аударылып кетті просто. Так, эф алтыдан мына қалпына келтіруді бассақ, шықпай қалады да. Жақсы. Әйтеуір қазір қайта жүземіз. Так, достар, мінекей жалғастырамыз. Мен мына BMW i восемьді шығарып алдым енді. Так, кеттік ендеше, жүзейік. Е, достар, мынаны қараңыздар. Сіздер VIP панельді 800 теңгеге алып, осындай нәрселерді жасай аласыздар. Өте керемет деген ойдамын. Сіздер де сондай десеңіздер. Также біз деген мына Астана қаласына барып алуға болады. Так, барып алуға болады. Бірақ мен Астанада не істеймін? Кеттік одан да, басқа нәрселерді тексерейік. Бізде әлі бронирование деген бар, сосын дейтін көрінбеу деген бар мысалға. Қазір көрінбеу десек көрейік дәл қазір. Біз мынандай асфальтта құрлықта жүре алады екенбіз. Өте керемет, керемет. Так, енді біз деген мына әртүрлі түс деген тұра берсін. Мына көрінбеуді қоюға болады. Адамдарға көрінбей қалып, көрінбей жүруге болады. Так, оны алып тастайық, бронирование қосайық. Сосын бізде секіруді қосып қояйық енді. Сосын бірақ жүзуді алып тастайық. Так, жүзуді алып тастаймыз. Одан кейін дөңгелегіне атайық енді. Бізде мына АК қайда, АК? Так, дөңгелегіне атамыз. Так, дым болып жатқан жоқ, көріп тұрғандарыңыздай. Так, Мынау жарылып қалды ма, не? Неужели? Мен точно қостым ба? Так, енді отырып көрейік ал. Так, жарылды ма екен? Жарылған сияқты да. А, жоқ, достар, жарылмаған. Мына жарылса дейтін, қазір жарылсақ қандай болатынын көрсететін боламын, міне. Так, машина, сосын бронирование алып тастаймыз. Айды, ай, ай. Айды қайтып басамыз, сосын анау кетіп қалады. Осы міне жарылса қандай болатынын көріңіздер. Міне жарылса бар ғой, міне бір атқанда өйстіп жарылып қалады. Міне. Сосын мына капотта мана аттым, көрдіңіздер. Енді болған жоқ, а міне мынада уже түтін шығып кетті енді. Мінекей жарылса, жарылса, егер де жарылса, міне осындай болады. Өйстіп андай, короче, андай шоқтар шыға ма бір нәрсе. Так, енді біз деген бронирование өшіріп тастаймыз да, секіру қалды да. Қазір секіруді тест жасап көрейік енді. Так, енді мына забордан секіріп көреміз да. Так, секіру үшін shift басамыз да. Опа, бұдан артық секіре алмайды екен, бірақ секіреді екен, қараңыздар. Ну, короче, достар, бүгінгі видео осы. Егер де видео ұнаса, лайк басып каналға жазылып кетеміз. Сендермен болған мен Ернар. Достар, айтпақшы, спонсор болғыларыңыз келсе, осы описанияда менің ВК групп, ВК парақшам бар, соған жазыңыздар. Спонсордың бағасы 150 теңге болады. Енді 150 теңге спонсор деген не десеңіздер, спонсор деген, бұл конкурс. Менің каналымда скоро 1300 подписчикке ақшалай конкурс болады. Соған шарттарына мен деген, не деп жазып қоямын, шарттарына, спонсорларға тіркелу деймін. Сол кезде сіздер деген спонсорға сіздерге тіркеледі адамдар, қатысқан адамдар. Сол кезде сіздерге міндетті түрде 30 немесе 50 подписчик жинай аласыздар. Ол өте керемет деген ойдамын. Сіздерге қанша адам қатысады, сонша адам сіздерге тіркелетін болады. Ендеше сол бүгінгі видео сол енді. Егер де видео ұнаса, каналға жазылып лайк басып кетейік. Давайте.